Шалтарым жалғастырамыз. Әлеметтік жағдайы төмен отбасыларға көмек көрсету жалғасын табуда. Бұл жолғы сауап мол игі шараға QNET компаниясының жас кәсіпкерлері ұйытқы болды. Жомарт азаматтары мұқтаж жандарға қол ұшын беруді мақсат еткен. Компания қызметкерлері бұл жолы Отырар ауданындағы 40 жанұяға азық-түлік себеттерін үлестірді. QNET компаниясы Қазақстанда 12 жылдан бері өз қызметін жалғастырып келеді. Осы жылдар ішінде үнемі қайырымдылық шараларының бел ортасынан табылды. Бұл жолғы игі шараны компанияның жас кәсіпкерлері Отырар ауданында жалғастырды. Мына қайырымдылық жасап жатқан ер азаматтарға мыңда бір рахмет. Еліміз тыныш болсын. Осындай қиын-қыстау заманда бізге көмектесіп жатқан мына ер азаматтарға алғысымыз шексіз. Осындай азаматтар көбейе берсін. Мұқтаж отбасылардың тізімін жасақтауға жергілікті мешіт имамдары көмек көрсеткен. Әлеуметтік жағдай төмен, әрі көп балалы 40 отбасының арнайы тізімі жасақталған. Есен ана мешітінің бас имамы игі іске ұйытқы болудың шарапаты мол екендігін айтып өтті. Жалпы бұл қайырымдылық біздің діни қызметтегі бір бағытымыз десек болады. Қайырымдылық істе қайырымын өзің көресің дейді ата бабамыз. Жалпы қазіргі жастардың имандылығына жақсы баға беруге болады. Осындай бір қиын қыстау уақытта елімізге, жалпы бүкіл әлемге осындай бір сынақ ауру келіп атқанда осындай қол үшін беру ол үлкен сауап дінімізде. Қазіргі қоғамдағы ахуал мен карантиндік шектеулерге байланысты ел ішінде біршама қиындықтарға тап болған жанұялар бар. Біз QNET компаниясының қызметкерлері ақылдаса отырып, қайырымдылық шарасын ұйымдастыруды жөн санадық, дейді шараның бас қасында жүргендер. Біз бұл жолы 40 отбасыға жасап жатқан қайырымдылығымыз, бұл жерде асынан карантинге байланысты көп жанұялар айлықсыз қалды. Және де азық түліктен тек қиналғаннан кейін сондай отбасыларды да қостық. Бұл жерде біз бұл компанияның арқасында бірінші рет және де соңғы рет жасап жатқан жоқпыз бұндай іс-шараны. Бұдан кейін де алдағы уақытта талай іс-шараларды жасаймыз. Жалпы QNET компаниясы алдағы уақытта да мұқтаж жанұяларға қолғабыс етіп, елдің алғысын алуды үздіксіз жалғастырып отырмақ. Осындай игі шараның ұйымдастырушыларына ауыл ақсақалдары да ақ батасын беріп, істеріне сәттілік тіледі. Ата-аналарың, елдерің аман болып, сол елге аман-есен қызмет ете беріңдер. Алла мына қадамдарыңды оңғара берсін. Аллаху акбар. Отырар ауданынан Дамира Сайлау, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар. Республикалық қауіпсіз жол акциясы Жетісай қаласында жалғасын тапты. Шара аясында арнайы плакаттар ілініп, үн қағаздар таратумен бірге автокөлік иелеріне түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Айта кетерлігі, биылғы еріктілер жылында жастардың қосқан үлесі мол. Акция жас полицейлер ұйымының мүшелері арнайы қатысты. Жолда жүргенде абай болыңыз, қауіпсіздік ортақ игілік. Осындай ұранмен жастар көшелерге шығып, акцияға қатысты жарнама таратты. Іс-шараға полиция қызметкерлері мұрындық болып, аудан әкімшілігі мен аудандық білім бөлімінің қызметкерлері де акцияға өз үлестерін қосты. Бүгін ауданымызда 22-45-тен 1 қазанға дейін аралықта аудандық ішкі істер бөлімінің іс-шараларына сәйкес жол қауіпсіздігін сақтау үндеуі жарияланып отыр. Осы үндеуді барлығымыз қолдаймыз. Шараға сәйкес балалар көшеге шығып, автокөлік жүргізушілерінің барлығын тоқтатып, әрқайсына отбасына аман-есен оралуын, жол қауіпсіздігін сақтауын ескерте отырып, оларға кішігірім жаңағы наклейкалар таратады. Бұл іс-шараға еріктілер мен жас полицейлер ұйымының мүшелері алғаш рет қатысып отыр. Оқушылардан жинақталған ұйым 2017 жылы құрылып, бүгінде аудандық полиция бөлімі 20-ға жуық мектеп жасындағы балалармен бірлесе жұмыс атқаруда. Ұйым мүшелері болашақта елге қызмет етуге құштар. Ал аталмыш іс-шара оған үлкен септігін тигізіп, патриоттық әсер қалдырғанын айтады. Жыл сайын осындай клуб құрылып тұрады, 7-8-9 сыныптар арасында. Яғни осы жерге, осы клубқа биыл келдім ғой. Көктемде келдім, командирім қазір. Өзім Дінмұхаммед Қонаев атында мектепте оқимын, 8-ші А сыныпта. Енді басқа балдарға да осындай клубқа қатысуына кеңес берем. Өзіме де бұл қатты ұнады. Өзім өскенде полиция қызметкері болғым келеді. Дамира Сайлау, Маржан Жорабай, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.